Жалаңдаған от ойран салып жатыр. Бұдан бұрын хабарлағанымыздай, Каспийдің жағасындағы Ақжайық табиғи резерватынан шыққан өрт өршіген үстіне өршіп, Атырау қаласына жылжып барады. Тілсіз жау бүгінге дейін жолындағы 70 гектардан астам қамыс талқапты жалмап үлгерген. Қырсық шалғандай, көктен тамшы да тамар емес. Ал өрт сөндірушілер жалында ауыздықтауға қауқарсыз. Себебі қамыс қалай өскен батпақты аймаққа арнайы техниканы кіргізу қиындық тудырып тұр. Мамандар әзірге бар техниканы өрт қалаға жақындаған жағдайда ғана жұмылдыруға бекінген. Күн тымысып кетсе, ахуал тіптен ушығуы мүмкін. Әзірге қалаға қауіп-қатер төніп тұрған жоқ. Өрт сөндірушілердің айтуынша, отты осы қорыққа шығатын қаскүнемдер қасақана қойған. Жергілікті шаруалар биыл шөптің жақсы шығуы үшін былтырдан қалған қамысты өртеген көрінеді. Никакой опасности нет. Ешқандай қауіп жоқ. Өртті біртіндеп өшіріп жатырмыз. Қазір екі арнайы техникамызбен 12 адам сонда күні-түні жұмыс істеп жатыр. 12 человек людей. Жағдай бақылауда болғанымен тілсіз жау тоқтар емес. Батпақты жолмен жақын маңдағы судың тапшылығы бұған себеп болып тұр. Оның үстіне жылдар бойына жинақталып қалған теңіз жағасындағы балдыр мен қамыс құрақтың сабақтары өрттің өршуіне әкеп соғуда. Енді бір аптадай болды ол, мына теңіз жақтан қара түтін шығып отыр. Бірақ қалаға әлі енді аса қатты әсер етіп жатқан жоқ, бірақ дей тұрғанмен өшірілмесе ол әсер етеді, ол жақындай қалаға. Жазда тіптен қиын болып кетуі мүмкін. Жол талғамайтын, су сыйымдылығы мол техникалардың жоқтығы өртті тез арада ауыздықтауға мүмкіндік бермей отыр. Мамандардың айтуынша, оқиға тез арада шешілмесе, күн ысыған сайын өрт күш алып, күзге дейін созылуы мүмкін. Атыраудан Батырбек Қуандықұлы, Өнербек Жаңабаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.